14 жаска толган балаларга арналган. Кайрылы күн, ардактуу телекөрүмдөр, арнамызда кезекти багдарламабыздын бири батыл чечимдер убакыты багдарламасы. Бүгүнкү багдарламабыздын кезекти конагы МАЭК БН 350 реакторлук кондургусунун директору Марат Молдогулов. Марат мырза, кош келдиңиз. Алгачкы сурактан баштайык. Жалпы казыркы таңда технология дамыган заманда реакторлук канчалыкты коопсуз? Себеби шын мээнисинде караганда реформанын алдында элдин баарын толгондуруп отурган маселе реакторлык кондургулар канчалыкты кауптуу? Казакстанда атом электростанциясы салынатын болсо, бул биздин мамандар анын каупсуздугун камтамасыз эте алама деген. Казыркы таңда дүйнө жүзүндө 400 астам реактор жумуш иштеп турат. Биздинки ар Казакстанда талкалап карап отурган мамандардын жаңагы орнулаштырабыз деген реакторлору, булар 3 плюс деңгээлдеги реакторлор. Бул реакторлор дүйнө жүзүндө өзүнүн каупсуздугун көрсөтүп отурган реакторлор. Себеби булардын каупсуздугу кең аукумду бир нече саатлы каупсуздук жүйөлөрү менен камтамасыз этилген. Сонун ичинде атап айтатын болсок, бул жаңагы пассивти жана активти корганыш жүйөлөрү бар дейт. Энди талдап ашып айтатын болсок, пассивті қорғаныс жүйелері дегеніміз бұл табиғаттың заңдарына байланысты, яғни жердің тартылыс күшіне байланысты, жаңағы су ағысының термодинамикасына байланысты мәселелер. Ал активті дегеніміз бұл жаңа қондырғының ішіндегі мына сорғылардың, соның ішіндегі қойылған әртүрлі мониторингтік жүйелердің, соның ішінде әртүрлі қорғау жүйелерінің әсерімен қамтамасыз етілетін мәселелер. Халықты толғандыратын, халықты ойландыратын мәселе, біз енді қанша айтқанмен Семей ядролық полигонының зардабын көрген халықпыз. Бұл жерде атап айта кету керек, атом энергиясының пайдаланудың адам баласы ең алдында қару ретінде қолданған күннің өзінде де қазіргі таңда бұны бейбіт жағдайда, яғни адамның қажеттілігіне пайдалану үшін ұйымдастырылып отырған шаралар. Бұнда атом бомбасы жарылған кезде ол бақыланбайтын реакция болады. Ал бейбіт жағдайға пайдаланатын, яғни энергия алуға пайдаланатын жүйелерде бұл бақыланатын, қадағаланатын және мөлшерленетін энергия көзі болып табылады. Мен осыған әтейі бөліп, әтейі тоқтап отырмын осы мәселені. Бұл бірінші жағдай. Екінші жағдайы атом реакторларын пайдалану кезінде мамандардың дайындығы. Яғни мамандарда кең ауқымды дағды қалыптасу керек. Ол дағдыны қалыптастыру үшін оқу жүйесі толыққанды қамтамасыз етілу керек. Бізде Қазақстан бойынша мамандар бар ма дейді, осыны қамтамасыз ете алатын? Әрине бар, себебі Қазақстан Совет Одағындағы ең алғашқы нейтрондық реакторды пайдаланған республика. Ол реактор, қазір менің жұмыс істеп отырған реакторым, істен шығып жатқан жағдайы бар, бірақ 1973 жылдан 1999 жылға дейін біздің Маңғыстау өңіріне, сонымен қатар бүкіл батыс өңіріне және көршілес қазіргі егемен мемлекеттерімізге де өзінің энергиясын таратып беріп отырған реактор болған. Бұл реактор өзінің жұмыс істеген 25 жылының ішінде бірде бір апатты, я болмаса бірде бір қатерлі жағдайға ұшырамаған реактор. Түсінікті, өзіңіз жаңа ғана МАЭКсе атомдық реактордың болғанын атап өттіңіз. Жалпы бұл қаншалықты қауіпсіз және жұмыс барысымен кішкене тоқталып өтсеңіз? Енді жаңа мен атап кеттім ғой, бұл жерде 25 жыл жұмыс істегенде бірде бір апатты, я болмаса бірде бір қатерлі жағдай болмаған деп. Яғни қауіпсіздігі толық қамтамасыз етілген. Енді бұл реактордың жұмысы бойынша жұмысын айта кететін болсақ, Совет Одағындағы өндірістік реакторлардың ішіндегі
ең алғашқы тәжірибелік өндірістік реактор болды жылдам нейтрондардың пайдаланатын. Әрине осы BN-350 қондырғысының тәжірибесінің арқасында мына Ресей мемлекетінде қазіргі таңда бірнеше реактор жұмыс істеп тұр. Соның ішінде атап айтатын болсақ, жаңағы біздікі BN-350 болса, мына Белоярск дейтін қалаларында бұлардың BN-600, BN-800, қазіргі таңда BN-1200 реакторлық қондырғыларын ары қарай дамытып, ары қарай іске қосып жатыр. Бұл енді техникалық, технологиялық жағдайларын мен мың жерден шөгіп талқылап айта бермейін, себебі бұл арнайы мамандардың шаруалары. Ал бірақ реактор өте бір алдыңғы қатарлы қауіпсіздігі толық қамтамасыз етілген реакторлардың бір екенін өзі жұмыс уақытында дәлелдеп берді. Түсінікті, жауабыңыз рахмет. Кезекті сұрақ, жалпы атомдық электр станциясы қанша ТЭЦ-тің орнын жабалады? Иә, бұл жерде бір мәселеге тоқтала кету керек. Реактор дегеніміз бұл жаңағы ТЭЦ-терге, яғни энергия өндіруге бу беретін қондырғы. Яғни реактор дегеніміз, былай жалпылама қазақ тілімен айтатын болсақ, бұл қазандық, ошақ. Қазақша айтатын болсақ. Яғни жаңағы ошақта, егер біздің өзіміздің ата-бабаларымыз пайдаланған ошақтарда, қазіргі замандағы мына әртүрлі энергетикалық қондырғыларда пайдаланып жүрген қазандықтарда бұл отын ретінде жаңағы жасыратын ішінесі жоқ кезінде тезекте жағылды, кезінде ағашта жағылды, одан кейін көмір жағылды, газ жағылды, сөйтіп жағылып соның энергиясы арқылы су буын алатын болса, ал мына атом реакторларында бұл тұйықталған жүйеде атомның нейтрондық бөлуі арқылы шығатын жылуының әсерінен суды буландырып, ол будың ары қарай екінші контурға кетіп, сол жақтағы жылу тасымалдағышынан бу алып, одан кейін барып турбинаға баратын мәселе. Бұның енді былай технологиялық жағдайы. Сондықтан бір реактор қанша ТЭЦ-тің орнын алуы мүмкін, я болмаса қанша ТЭЦ-ті жабуы мүмкін деген сұрағыңызға оның қуаттылығына байланысты. Қазіргі таңда Қазақстан бойынша 1200-1400 мегаваттық реакторлар қарастырылып жатыр. Яғни бір реактор кем дегенде бір үлкен ауқымды ТЭЦ-тің орнын алады. Екі реакторыңыз болса, екі ТЭЦ-тің орнын алады деген мәселе ғой. Сонымен қатар тағы да бір айта кететін мәселе. Біздің BN-350 реакторлық қондырғысы ол тек қана электр қуатын өндіру үшін ғана пайдаланылған жоқ. Бұл төрт мәселеге пайдаланылды. Бірінші мәселесі реакторлық отынды өндіріп шығару, яғни уран тотығынан басқа да жаңа ыдырау жағдайында пайда болатын элементтердің, яғни радиоактивті элементтердің өндірісі бір. Екіншісі бұл су буын алу, яғни су буы арқылы мына су тұщыландыру қондырғыларының жұмысын қамтамасыз ету. Үшіншісі электр қондырғысын жұмыс істеткізу, бұл турбинаны жұмыс істеткізіп жаңағы электр тоғын алу. Және төртіншісі бұл жаңағы дистиленген су алу. Сонда BN-350 реакторлық қондырғысының ең негізгі халық үшін, мен халық үшін деп отырымды, біздің Маңғыстаудың халық үшін ең негізгі пайдасы бұл су буландырып тұшысу алу және электр тоғын алу болды. Керемет, жалпы осы тұрғыда тағы да бір өзіңіздің тарапыңыздан атомдық электр станциясы салынған жағдайда қандай өңірімізге, елімізге қандай пайдасы еді? Мынандай атап өткен факторлардан басқа жеке көзқарасыңыз қандай осы тұрғыда? Бұл жерде өте көп мәселелерді айта кетуге болады. Соның ішіндегі ең бірінші мәселе бұл энергетикалық тәуелсіздік мәселесі Қазақстан үшін. Бізде энергетика көздерінің, яғни энергиялы көздерінің барлық салалары даму керек. Жаңа біз қазіргі таңда айтып жүрген жасыл энергетика, жасыл энергетикаға
төрт түрлі энергия көзі кіреді. Бұның ішінде атап айтатын болсақ, күн энергиясы, жел энергиясы, су энергиясы және атомның ыдырау энергиясы. Бұл төрт түрлі энергия дүниежүзілік қауымдастықпен, дүниежүзінің ғалымдарымен осы таңда жасыл энергия көзіне аталып айтылып отыр. Сонымен қатар жаңағы көмір сутекті өнімдерді пайдаланатын энергия көздері. Бұл жерде көмір сутекті энергия көздері дегеніміз, мына мұнайдан алатын біздің мазут, газ, соларды пайдалану, ол да даму керек. Сонымен қатар, қазіргі таңда жаңағы атом реакторлары салынып, оның бәрі толыққанды іске қосылып, ол толыққанды бізді энергиямен қамтамасыз ету үшін көмірмен жұмыс істейтін біздің энергетикалық көздерімізде жаңа жаңғыртылу керек, оларды жұмыс істеп тұру керек. Әрине, біз Париж хартиясына қосылған мемлекет, біз 2060 жылға дейін жаңағы ауаға әсер ететін газдардың деңгейін төмендету керек деген біздің өзіміздің мемлекеттің шешімі бар. Бұл шешімдердің бәрін орындауымыз керек. Жаңағы қазіргі таңда атом электростанциялары мына жасыл энергетикалық көздер толыққанды дамығанша көмір энергетикасын пайдаланамыз. Оны пайдаланбасқа болмайды. Бірақ бұл 60-шы жылға дейін шегерілу керек. Түсінікті. Жалпы құрметті көрермен, дәл осындай қарқынмен кезекті сұраққа көшсек, жалпы қазіргі таңда өзіңіз тоқталып өтіңіз су, жылу энергиясы жалпы соның нақты факторларына тоқталып өтсеңіз. Нақты факторларына тоқталайық. Ең бірінші, ең алғашқы факторы, мына BN-350 деген атау қайдан шықты дейді ғой. Жаңағы BN дегеніміз орысша аты быстрый нейтрон деп, жаңа жылдам нейтрон деп отырғанымыз. 350 дегеніміз бұл жаңағы электр қуатын өндіргендегі электр тоғын өндіргендегі қуаттылығы, яғни 350 мегаватт. Электр тоғын 350 мегаваттық деңгейге дейін бұл өндіре алады. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе, сонымен қатар судың буын, яғни тұщы су дайындау бойынша 1973 жыл мен 1999 жылдың арасында біздің реакторымыз күндігіне 125 мың текше метр су дайындауға қуатты болды. Мына қандай энергияны қанша мөлшерде іске асырды десеңіз, қандай өнімдер шығарды десеңіз, біздің халық үшін жаңағы 350 мегаватт тоқ өндіргені және 125 текше метр су өндіргенін өндіре алатын күші болғанын айтуымызға болады. Тамаша, кезекті сұрақ, жалпы маектің аймақ экономикасын дамытуға ықпалы қандай? Мен қазір кішкене тарихқа қарай үңіле кетейін. Біздің Ақтау қаласы, ақ маржандай Ақтау қаласы деп бәрімізді мақтанамыз. Бәрімізді 1978 жылы Ақтау қаласы дүниежүзілік Патрик премиясын алды деп атаймыз. Мен мүмкін атын қателесіп кеткен шығармын, бірақ сондай премия алды деп атаймыз. Бұл премия қандай қалаға беріледі, қандай жағдайда беріледі? Ол қоршаған ортаны, яғни қолайсыз қоршаған ортаны адам өміріне ыңғайлағандығы үшін деген премия болды. Яғни шөл даланы суландырып, жасыл қалаға, суы мол қалаға айландырғаны үшін берілген премия. Маектің ең негізгі атқарған еңбегі осы. Ақтау қаласының өсіп дамуы BN-350 реакторлық қондырғысының негізгі жетістігі болды деп айта аламын. Яғни BN-350 реакторлық қондырғысы Ақтау қаласының жүрегі. Маек қазір Ақтау қаласының жүрегі дейміз ғой. Сол BN-350 реакторлық қондырғысы сол маектің, яғни Ақтаудың жүрегінің жаңағы екі шетіндегі құлақшасы да,
оның қарыншасы да. Өзіңіз премия алды деп атап өттіңіз. Сол премия алғанның өзі біздің, яғни, атомдық электр станциясына тікелей байланысы бар. Сонымен қатар біздің болашағымыздың жарқын екеніне дәлел, иә? Иә, әрине. Бұнда жаңа сұрағыңызға кішкене жалғастыра кетейін. Бізге Қазақстанға не береді деген сұрақ қой. Бұның енді жаңағы біз бірінші сатысын талқылап айтып кеттік, иә? Яғни энергетикалық тәуелсіздік мәселесі бойынша. Енді екінші сатысын айтайық. Ғылым мен техниканың дамуы. Бұл БН-350 реакторлық қондырғысының, Алматы қаласындағы ядролық физика институтының Қазақстанда болуының арқасында бізде Қазақстанда көптеген ғалымдар, ол ғалымдар ядролық физика саласында, радиохимия саласында, механика саласында, мына бақылау тексеру аппараттары саласында, экология саласында, қауіпсіздік сақтау саласында көптеген жұмыстар. Енді алысқа бармай-ақ қояйық, әрбір деңгейін мына маяктың қасындағы Қаракөл көлінің қазіргі таңда қорық боп отырғаны, сол жерге біздің ақ құтандардың ұшып келуі, жаңағы аққулардың ұшып келуі, тағы да басқа да құстардың солтүстіктен оңтүстікке, оңтүстіктен солтүстікке көшіп ұшу кезінде қонып сол жерде бір 5-6 күн біздің көзімізге бір көрік беруінің бәрі осы жаңағы БН-нің шыққан судың, яғни жаңағы БН-нің суыту суының сол көлге жиналуының әсері. Яғни Қаракөл көліндегі флора мен фаунаның толыққанды қалыптасуы сол осы БН-нің күші деп айтып. Бұл жаңа мультипликативтік эффекті дейміз ғой қазіргі таңда. Сол мультипликативтік эффектінің көрінісі. Яғни бір шетінен энергетикалық қауіпсіздік сақталды, екінші шетінен ғылым мен техника дамыды, үшінші шетінен біздің ақ маржандай қаламыз өсіп шықты, төртінші шетінен сол жаңағы азды көпті шөлейт боп сорбап жатқан жеріміз көркейіп қазіргі таңда қорыққа айланды. Түсінікті, жауабыңызға рахмет. Жалпы қазіргі таңда атомдық электр станциясы салынған жағдайда, яғни қоршаған ортаға зияны жоқ деп жатыр. Оны естіп жүрміз, айтып жүр. Жалпы сіздің ойыңызша, ертең атомдық электр станциясы салынған жағдайда қоршаған ортаға зияны болады ма, және таза өндіріс, экологиялық таза өндіріс деуге бола ма? Бұл экологиялық таза өндіріс болады. Мен жаңағы әңгіменің ең басында айтып кеттім, ол қазіргі таңда біз жаңағы 3+ қондырғысын салайық деп отырмыз деп. Сонда ұйғарыммен келіп отыр. 3+ қондырғысы бұл дүние жүзіндегі атом энергетикасын пайдаланудағы тәжірибенің бәрін жинақтап алған шешім. Соның ішінде жаңағы халықты көп толғандыратын баяғы 86 жылғы Чернобыльде болған апат, 11 жылы Фукусимадағы болған апат, соның бәрінің тәжірибесін жинақтап алып қауіпсіздік мәселелерін түйіндіп, қазіргі таңда жаңағы 3+ энергетикалық қондырғыларының пайда болуы соның барлық тәжірибесінің жиынтығы десек болады. Яғни бұл адамның өмірінің, ғылымының тәжірибесінің соңғы жетістіктеріндегі жүйе. Экологиялық тарапынан жаңа біраз азаматтарды қазір сұрақтар туындап жатыр, ертеңгі күні біз Балқаштан айырылып қалмаймыз ба деп. Атом реакторының әсерінен Балқаш болсын, я болмаса басқа бір өзен көліміз болсын, я болмаса басқа да бір жерлеріміз болсын, енді мен қазіргі таңда мемлекеттік қаулыға әлі қабылданған жоқ, осы жерден саламыз деп. Қазір айта алмаймын. Жаңағы Кульчатовтың салама, оны жаңағы Балқаштан салама, я басқа жерден салама. Яғни біз өз сол атом реакторының айналасындағы өңірден, экологиялық жағдайдан, яғни апатты жағдай болып бір айырылып қаламыз дегенге мен өз тарапымнан маман ретінде сене алмаймын. Себебі қазіргі реакторлардың қауіпсіздігі кеңінен сақталатын экологиялық тұрғыдан да. Бір жағынан жаңа техника қарқынды даму үстінде дейсіз ғой, иә?
Бұнда тек қана техниканың ғана дамуының қарқындылығынан ғана айтуға болмайды. Себебі бұның бәрі адамның қолымен жасалған заттар ғой, адамның интеллектісімен жасалған заттар. Техниканың дамуымен бірге заң да дамыған, техниканың дамуымен бірге жаңағы әр тарапты интеллектуалдық даму да бар. Бұның бәрі ескертілу керек. Яғни нормативтік жүйе, яғни заңдық жүйе, яғни технологиялық методология. Бұнда адам, сол жерде қызмет істейтін адамдарды қалай оқыту керек, олар қалай пайдалану керек, бұлардың регламенттерінің бәрі толыққанды жазылып, толыққанды қолдарына беріліп. Яғни бір қадамнан екінші қадамға ауысу үшін ол қалай жұмыс істеу керек, соның бәрі оқытылып орнына беріледі. Бірінші. Екінші жағдайы, жаңағы әртүрлі цифрлық технологиялық жүйелердің бәрі пайдаланылып, қолданылып, сол азаматтардың пайдалануына беріледі. Қазіргі таңда электрондық жүйеде басқа да жүйелер кең дамыған ғой. Соңғы сұрақ, осы аталған мәселеге байланысты, атомдық электр станциясына байланысты көрермендерге, телекөрермендерге қандай өзіңіздің пікіріңізді айтасыз? Менің пікірім, бірақ пікір, бұл жерде мен маман болғандықтан ертеңгі күні референдум, алтысы күні мен азаматтардың бәрін ұйымдасып, толыққанды жиналып, келіп дауыс беруіне шақырам. Әрине, осы жерде отырып, барлықтарыңыз атом электростанциясын салдырамыз деп дауыс беріңіздер деп үгіт насихат жүргізуім кішкене артықтау болатын шығар. Бірақ мен Қазақстанның ғылымы мен техникасының, Қазақстанның өндірісін дамыту үшін атсалысайық деп шақырғым келеді. Тамаша. Құрметті Марат мырза, келгеніңізге рахмет. Жаңа ақпараттармен, жаңа мәліметтермен бөліскеніңізге рахмет. Құрметті телекөрермендер, сіздер үшін жаңа ақпаратқа толы бағдарлама өткеніне сенімдіміз. Біз қоштаспаймыз. Сау болыңыздар. Сондай-ақ бүгінгі бағдарламаның жүргізушісі болған мен Нұрдана Асқарбек, назарларыңызға рахмет.